Саламатсыздар ма? Мен Айжан Ақылбекова. Осы алояны ішкеніме 3 ай болды. Көкіректен не шыққан? Мастопатия. Енді 3 айдан 3 ай комплексін алып іштім. Құдайға шүкір, кешегі де барып тексерілдім. Врачтар маған қуанып, құттықтаймыз, сізде бәрі тап-таза деп жатыр. Енді мен неге жұртқа айтпасқа? Өзім денсаулығым қандай жақсы болды мысалы үшін. Негізі қанша жыл ауырдыңыз көкірек безіне? Мен 4 жыл алдын операциямен алып тастаған. Сөйткенде болды, енді сізге добра шықты ғой деді. 2 жылдан кейін тек міне жерінде ғана сол без екен ғой. Осы биопсиядан жақсы деп шықпады. Сөйтті де бұлар маған болды операция, көкірегіңізді операцияға алып тастаймыз. 2 жыл алдын бір көкірегіңізге операция жасаттыңыз, 2 жылдан кейін қайта алып. 2 көкіректен де операция істеткен. Сөйтті де болды, енді бұл қайталанбайды деген. Сөйтіп өздерінің дәрілерін, маздарын беріп жүрген. Қақтан 2 жылдан кейін қайтып шықты ғой. Мен олардың берген дәрісін ішпей, осы алояны іштім да, 3 ай. Ауырмаңыз, рахмет сізге. Бізбен бірге болыңыз. Жақсы, рахмет. Алоя алыңыздар, ішіңіздер.